Қазақстанды кадрлердің бәсекеге қабілеттілігін арттыру үшін мектептер мен жоғарғы оқу орындарында ағылшын тілінде оқыту ісі қолға алынды. Мемлекет басшысы да өзінің халыққа жолдауында қазақ, орыс және ағылшын тілдерін еркін меңгеру еліміздің әр тұрғыны үшін қалыпты жағдайға айналуы тиіс деген еді. Осыған орай Оралдағы бірқатар оқу орындарында сабақтар үш тілде бірдей оқытыла бастады. Оралдағы нөмірі 8-ші орта мектептің оқушылары үш тілде бірдей білім алуды 2007 жылы бастап кетті. Қазақстан тарихы мен қазақ тілінен өзге пәндердің барлығы ағылшын тілінде өтеді. Нәтижесінде қазір мұндағы оқушылардың дені өзара ағылшын тілінде еркін сөйлесе береді. In all nations, because in order to not have conflicts with other nationalities. Сарқылмайтын қуатты тірегімсің сен, отан. Мәңгі сұғып тұратын. Жүрегімсің сен, отан. Бізді мектепте өте көп шаралар өтеді. Осы шаралар бізді татулыққа, достыққа үйретеді. Осы себептен біз мейірімді, толеранттық адам болып тәрбиеленеміз деп ойлаймын. Мен қазақ тілі бала бақшадан үйренемін, және оны өте, және қазақ тілі менің сүйікті пәнім болады. Шәкірттер қазақ тілі және өзгеде пәндер бойынша облыстық және республикалық олимпиадаларда топ жарыпты. Өздері университеттің бағдарламасы да олар үшін аса көп қиындық тудырмасына сенеді. Мәселен, педагог мамандар даярлайтын байырғы оқу орнында 4 жылдан бері сабақтар қазақ және орыс тілінде оқытылады. Келесі жылдан бастап біздің оқу бағдарламамызда 1-2 курста сабақтар 2 тілде өтеді, ал 3 курстан бастап сабақтардың 30% ағылшын тілде өтеді деп жоспарлап отырмыз. Ағылшын тілін студенттер жазда өтетін арнайы курстарда үйрене алады. Тегін тіл үйрету курстары достық үйінен де ашылып отыр. Көп тілді меңгеру арқылы әлемдік нарықта бәсекелес атануға, жаңа технологиялар тілін табуға және ғылым саласын тереңірек игеруге даңғыл жол ашылады дейді мамандар. Қарлығаш Қасиетова, Талғат Серікқалиұлы, Руслан Ғазезов, Қанат Махмутов, Орал 24 кезеді.